Ассаламу алейкум, қымбатты көрермен қауым, бүгін сәтті күн сәрсенбі. Жақсы сөз жан азығы, әсіресе әр таңда жақындарыңызға ізгі тілек айтып, ақ ниет танытсаңыз, өзіңіздің де өзгенің де көңілі көтеріліп қалары сөзсіз. Сондықтан бір-бірімізге мүмкіндігінше жақсы сөз тілек айта білейік. Бүгін бізге Ақжолтай жаңалығымен келген әнші Абай Бегей төрімізде. Абайға қош келдіңіз таңшолпанға. Өзіңізді жаңа жылыңызбен құттықтаймыз. Рахмет, сіздерге де құтты болсын. Жалпы жаңа жылды қалай қарсы алдыңыз? Жаңа жылды қарсы алмадық. Енді өткенде интернет желісінде осындай бір әңгімелер болды ғой, жаңа біздің жаңа жыл еместі. Бірақ енді календар жаңағыдай күнтізбе ауысып жатыр. Болғаннан кейін бір-бірімізге жақсы тілектер айтып, ағайын тумаларға жаңағыдай қоңырау шалып құттықтап, солай қарсы алдық. Тамаша. Енді 2020 жылға біраз жоспарлар бар сияқты өзіңізде. Жалпы жұмыстардың алғашқысы қолға алынып та үлгерген екенсіз. Алғашқы жоспарланған жұмыстарды жаңа әндер жазылып жатыр екен. Бүгін сол жаңа әндеріңіздің бірін көрермендерге тарту етсем деген ниетпен келіп отырсыз. Айтып отырсаңыз. Енді былтыр 2019 жыл мен үшін жақсы жыл болды. Біз ана Сымбат пен Нұрмұхамедке бейнебаян түсірдік, ұстаздар деген әнге және де Әке мен қыз деген әнге бейнебаян түсірдік. Біраз әндер жазылды былтыр. Сөйтіп өзімнің репертуар жағымды кіше тоқтатып қойып едім. Енді биыл осы жылы қолға алсам ба деп отырмын. Жаңа әндер тауып қойдым. Бұйырса екі ән қазір дайын болды. Бұйырса бір әнді орындаймын. Осы жылы енді сол жаңа әндерімді жазып, осы күзде ән кешімді берсем ба деген ниетім бар. Соған енді бұйырса жұмыс жасаймыз. Тамаша. Барлығы жоспарлағандай болуына тілектестігімізді білдіреміз. Сіздің инстаграмдағы парақшаңызды бақылап жүреміз. Кейінгі кездері аңғарғанымыз, Абай аға, сіз вайнерлердің кішкене жұмысына араласып жүрген сияқтысыз. Шүкір етейік, мейірімді болайық деген тақырыптарда видеоларды өзіңіздің көрермендеріңізге ұсындыңыз. Бұған не себеп? Бұл жаққа қарай қадам басуыңызға? Бір інілеріміз келіп осындай ұсыныс білдірді. Мен тақырыптарын қараған кезде маған ұнағаны жаңағы бір жақсы тақырыптар екен, жаңағы мейірімді болайық. Және де мысалға қазір көп енді мысалға арақ ішеді ғой жастар, сол жайында бар екен. Және де ажыраспаңдаршы деген тақырыптар бұйырса енді алдағы уақытта соларға да кішкене түсіреміз, бір 5-6 вайн сурет шығарамыз деп ойлаймын. Енді біреуге болмаса біреуге пайдасы тиеді деген ниетпен сондай оймен түсіріп жатырмыз. Жалпы авторлары сол жігіттер, ұсыныс жасап жатқан бауырларыңыз, иә? Сол жігіттер, сол бауырларымыз. Бұйырса осы келесі жұмада тағы да бір 2 вайн сүреміз. Мен енді басында айтқанмын, мен маған ұят болатын шығар енді, мен басқа салада жүрген адамды. Сіздің енді сіз болғаныңыз жақсы деп қолға салғаннан кейін, тақырыптары ұнағаннан кейін мен келісім беріп түсіріп жатырмыз. Тамаша. Сондай қызыңыз Сымбат екеуіңізде біраз тартымды видеоларды осы парақшаңызға жариялап жүктеп жүрсіз. Сымбат бастамашы болып жатыр ма бұған? Ол енді TikTok бар ол жерде, TikTok, иә. Енді Сымбат қызым жа Амин екеуі түсірекші деп қоймайды. Енді мен қалай енді сол балдардың көңіліне қарап түсіремін, амал жоқ. Сөйтем де Инстаграмға егер Сымбат салсам Амин ренжіп қалады, Аминнен салсам Сымбат ренжіп қалады. Екеуін алма кезек арасында түсіріп салып отырамыз. Енді әңгіме осы инстаграм төңірегінде болып отыр ғой. Тағы да бір ерекше қызықты видеоларыңыздың бірі сіздің жеке парақшаңыздағы ол танымал әнші композитор досыңыз Нұрлан Еспановтың ту сыртынан, яғни жасырын камерамен түсірілген видеолар. Ол кісінің енді әңгіме айту стилі ерекше ғой. Беріліп тұрып айтады. Соның барлығын шын мәнінде сіз жасырын камерамен түсіресіз бе, әлде бір сценариймен жасалған дүние сияқты болып көрінеді кей кездері? Ол енді Нұрлан досым ғой менің. Ол негізі басқа біреу түсірсе ренжіп қалуы мүмкін. Маған да негізі ренжиді, бірақ енді мен досым болғаннан кейін скрейде жа сырттан түсіріп аламын, оны бірден түсіріп ала алмаймын. Бір отырыстарда бір 5-6 рет түсіре алмай қаламын, көріп қалады. Сөйтіп түсіре алмай отырмын, біреуін ұстап аламын ішінен. Ол ақ көңіл жаңағыдай аңқылдап өзі ештеңеге мән бермей сөйлеп отырады ғой. Сөйтіп отырып ұсталып қалады да. Сонымен аламын да, әзіл болсын деп арамыздағы өзіміз достығымыз сол себептен интернет желісіне салып жүргенім сол ғой. Оны әдейілеп жағдай дайындап салмаймыз әрине. Ол көріп қалған кезде негізі салуға қарсы, былай айтқан кезде. Мен енді кішкене, мен енді ішінде жаман сөз жоқ, бір жақсы жақсы тақырыптарды әңгімені айтады да ол. Кешегіде салған қымыз жайлы мысалға,
оның ертең жақында бір пересөз шайлы біреуін дайындап қойдым, пересөз шайлы айтқан жаңа біреу пересөз үйіне жарнамалауға кетеді да пересөзді. Сосын пересөзді алып үйін тазалап жатқан кезде төменде көрші есік қағады ғой. Не болды десе, біздің потолок, неміз, кілеміз потолокқа жабысып жатыр деп сол жайында айтып беретін. Сонда әзілдер жақсы болғаннан кейін мен әрине енді ол әзілдерді салып тұруға өзім болады деп ойлаймын. Сол себептен мен әзілдерін саламын. Досыңыз, сол Нұрлан ағамыз, футболға ерекше қызығушылық танытатын білеміз. Сізде осы Абай аға әншіліктен бөлек қай спорт түріне, болмаса басқа қай салаға қызығушылығыңыз ерекше? Мен сол турникке, сол кішкене бала кезімнен спорт жақсы көрем. Қазір де енді арасында футбол ойнап тұрамыз. Қыстың мезгілінде қазір тауға, шаңғыға шығамыз. Былай кездерде бассейнге барамыз деген сияқты. Біз енді өнер адамдар болғаннан кейін, біз ана қимыл көп қолмен жұмыс жасамайтын болғаннан кейін, біз сол себептен бізге барып тұрған жақсы деп ойлаймын. Жалпы жүйелі түрде спортпен айналысасыз, иә? Жүйелі түрде демей-ақ қояйын, бірақ аптасына бір екі рет бассейнге барамыз. Уақыт болған кезде. Жақсы, тамаша. Ал енді бүгінгі көрерменге ұсынатын әніңіздің авторлары жайында бір екі ауыз айта кетсеңіз, одан кейін таңғы тілекпен сол әнге кезек берсек. Бұл әндер жақында шыққан әндер барлығы. Авторлары қазірден титрға жазылады, әннің аты Құралай деп аталады. Осы ән бұдан кейінде біраз әндер жазу үстінде мен енді қазіргі таңда интернет желісіне жаңағыдай сайттар бар, соларға енді салып бастаймыз берсе. Тамаша, Құралай деп аталатын ән бүгін ұлттық арнада тұсауы кесіледі. Құрметті көрермен қауым, әлі еш жерде жарияланбаған, сиясы кеппеген су жаңа туынды Абай ағамыздың орындауында. Ендеше тыңдайық. Мархабат. Ұлттық арнаның төрінде Абай, Бегей, Құралай әнімен. Қабыл алыңыздар, қымбатты көрермен. Шын махаббат сұрамай, жүрегімнен ұрадай. Баурап алар ойыңды, бұл көздері құралай. Шын махаббат сұрамай, жүрегімнен ұрадай. Баурап алар ойыңды, бұл көздері құралай. Шын махаббат сұрамай, сұрамай, сұрамай. Жіпсіз байлап аладай, аладай, аладай. Сен гүлімнің көздері, сөздері, жүздері. Керек маған ауадай, ауадай, ауадай. Шын махаббат сұрамай, жүрегімнен ұрадай. Баурап алар ойыңды, бұл көздері құралай. Шын махаббат сұрамай, жүрегімнен ұрадай. Баурап алар ойыңды, бұл көздері құралай. Махаббат көлеңкен боладай, боладай. Іздеріңнен қуадай, қуадай, қуадай. Ғашық көңіл мәз болып, жаз болып, саз болып. Бұл жүрегім туладай, туладай, туладай. Шын махаббат сұрамай, жүрегімнен ұрадай. Баурап алар ойымды, бұл көздері құралай. Шын махаббат сұрамай, жүрегімнен ұрадай. Баурап алар ойымды, бұл көздері құралай. Шын махаббат сұрамай, жүрегімнен ұрадай. Баурап алар ойымды, бұл көздері құралай. Шын махаббат сұрамай, жүрегімнен ұрадай. Баурап алар ойымды, бұл көздері құралай. Шын махаббат сұрамай, жүрегімнен ұрадай. Баурап алар ойымды, бұл көздері құралай.
Құрметті көрмен, сіздер үшін ән салған Абай Бегей. Бағдарламамыздары қарай жалғастырамыз. Қыс мезгілінде жанармай үнемді өте қиын. Мұны көлік тізгіндеп жүргендер жақсы біледі. Мәселен, қозғалтқышты қыздырудың өзіне 20-25 минут кетеді. Ал суық ауа райында майды қыздырмай жүруге тағы болмайды. Сондай-ақ суық күндері көліктің жанармай жағу жүйесі де осалдықтан тып жатады. Сол себепті жанармай әдеттегіден артығырақ жағылып кетуі мүмкін. Осындай жағдайға тап болғанда қайтпек керек, бұл сұрақтың жауабын келесі бейнематериалдан бірге табайық.